болса келіп бізден сұрар таба білсең әр нәрсенің жауап бар білекті бір тұжықса білімді мұңды жыға сырға толы болса дайнала кәне балақай менімен қайтала білгішпектер білгішпектер я білгішпектер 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 Шахмат ойнаймыз. Өткендегі қызықсыз ойын ба? Жоқ. Онда не ойнайсың? Мүмкін самолет па? Жоқ, самолет ойнайтын бала емеспін. Онда гироскутермен жүресің бе? О, оның қуаты жоқ. Кеше бітіріп тастағам. Қалай қонсам болады екен? Әй, құлай салайыншы. Қайтар! Сәлем, көке! Әй, құмырсқа, көңілсізсің ғой. Неше түрлі доба келдім, соны ойнамайсың ба? Ойнамайым, үлкен бәрі. Онда мынаны қарап көрші. Көлемі... Sen de yıkan ekin. Тепсеңде лақтырсаң да келмейді. Соны өзімде білмейім. Тағы бір керексіз дүние. Басқа не болушы еді? Тоқта көке, бұл доптың қай ойынға керек екенін таппадыңдар ма? Олай болса, айтып берейін. Сендердің қолдарыңдағы теннис добы. Теннис спортының негізгі екі түрі бар. Үлкен және стол теннисі. Біздің доп үлкен теннис добы. Нағыз теннис ойынның ережесін 1875 жылы ағылшын мамандары шығарған. Ал теннис добын қағатын тор көзді сапты қалақша Париж шеберлерінің қолымен 1610 жылы жасалған.
1912 жылы Халықаралық теннис федерациясы Париж қаласында құрылды. Теннисті 2 не 2-2-ден 4 адам ойнайды. Басты ереже допты шекарадан шығарып алмау және допты қарсыластың шекарасына өткізу болып табылады. Біз бұны бұрыннан білеміз ғой. Айтшы. Иә, бұрыннан білеміз. Әй, білгішпектер, әй, білгішпектер, әй. Онда теннис карнап алаң дайындайық. Bekler, bekler, bekler.